Сәлем достар, Let's Cook KZ арнасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге лимон қосылған кекс рецептін ұсынамын. Бұл кекстер қолжетімді өнімдерден өте оңай және тез жасалып, дәмі керемет болып шығады. Міндетті түрде пісіріп, жақындарыңызды қуантыңыздар. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындаңыздар. Ең алдымен терең таза ыдысқа бөлме температурасындағы 3 орташа жұмыртқаны жарамыз. Одан кейін 150 грамм қант пен шым-шым тұз қосып, қант толық ерігенше миксерлейміз. Миксердің орнына венчик қолдансаңыздар да болады. Енді бір орташа лимонның цедрасын, яғни сыртын майда үккіштен өткізіп қамырға қосу керек. Достар, лимонның сыртқы сары қабатын ғана қосамыз, ақ жерін қосуға болмайды, әйтпесе кекстерден қышқыл дәм шығады. Сонымен қатар 70 грамм сұйық май құйып, тағы бір миксерлеп аламыз. Ал қазір жаңағы лимонды екіге бөліп, оның шырынын қамырға сығамыз. Лимонның дәнектерін алдын ала алып тастаңыздар, достар, олар қамырға түспеуі керек. Тағы да 10-15 секундтай миксерлейміз. Енді ұнға 1 грамм ванилин, 10 грамм қопсытқыш және 50 грамм кукуруз крахмалын қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Ал қазір ұнды 2-3 этапқа бөліп, елеуіштен елеп қосып, қамыр бір келкі болғанға дейін миксермен араластырып тұрамыз. Мінеки достар, қамыр дайын, ол осындай сұйық болады. Енді кекс пісіретін формаға сары май жағамыз. Егер сіздер силикон формасын қолданатын болсаңыздар, онда май жақпасаңыздар да болады. Ал қазір форманың 3-тен 2 бөлігіне қамыр құямыз. Кекстерді алдын ала 180 градус қызып тұрған пеште 20-25 минуттай пісіреміз. Мінеки достар, кекстер дайын, мен оларды пеште 25 минут пісірдім. Айтпақшы достар, мен пісірген форма стандарт формалардан үлкен, сондықтан осындай кекстен 6 дана және мінеки осындай капкейк формасында 4 дана кек шықты. Ал егер сіздер стандарт формада пісіретін болсаңыздар, 12 дана шығады. Достар, ал қазір мінеки осындай насадка арқылы кекстардың ортасын кесіп алып тастаймын. Және менде қолдан жасалған таңқурай джемі бар, соны қазір кекстердің ортасына начинка ретінде салып шығамын. Және кекстерге қосымша әдемілік беру үшін ерітілген шоколад немесе мен секілді қойылтылған сүт жағып шықсаңыздар болады. Қазір кексті кесіп сіздерге ортасын көрсетемін. Мінеки достар, қараңыздар, қандай әдемі болып шыққан. Кекстің сырты кішкене ғана кітірлік, ал іші жұп-жұмсақ достар, және өте тәтті. Достар, рецепт сіздерге ұнады деп сенемін. Олай болса лайк басып, пікір қалдырып, дос құрбыларыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болайық.